Армысыздар, Жетісу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса. Қарекет қайырымдылық қоры екі баласы бар анаға баспана сыйлады. Панфилов ауданы Жаргент қаласының тұрғыны Ақмарал Қасымбековаға үш бөлмелі үйдің кілтін табыстады. Бұл көптің көмегімен алынған республикадағы 271-ші баспана. Ақмарал Қасымбекованың арқасында тірері де, сүйенері де жоқ. Шын мейірім мен жәрдемге мұқтаж. Күйеуі қайтқалы 11 жыл болыпты. Содан бері жалдамалы үй жалдап, бөтенің босағасын сағалап келген. Баспана тауқыметін бір кісі де ақтартыпты. Енді сіздің өзіңіздің баспанаңыз бар. Сізге осы баспананың кілтін тауысу өтуге рұқсат. Жалғыз басты ананың көп жылғы тауқыметі таусылды. Осылайша Ақмаралдың бірақ күнде арманы орындалды. Үш бөлмелі үйге кіріп, шаңырағы шаттыққа кенелді. Енді қанша уақыт армандап күттік қой осы күнді. Қанша уақыт күттік, қанша жерде. Каждый күн ұйықтағанда осыны айтатынбыз, не үйіміз болса деп. Енді қуаныштымыз. Енді осы үйден, осы бала шағымды аман есен өсіріп жеткізіп. Осылардың қызығын көрсем, басқа арманым жоқ. Құдайға тәубе, рахмет. Балалар қуаныштан тасып жүр. Кең сарайдай өз үйлері болғанына риза. Рахметтерін айтып, бөлмелерді аралап жүр. Жалпы бұл жанияда 4 бала бар. Төртеуі де мектеп жасында. Оның екеуі Ақмарал Қазхан қызының туған інісі. Өз қамқорлығын алған. Өйткені бауырларында сұрайтын ешкім жоқ дейді. Әкеме қолғаш жасайым, інілеріме көмектесіп, жұмыс жасап, ләләма көмектесем, үйлі болып жатырмыз. Пәтерден пәтерге көшіп жүрмейміз, қуаныштымыз. Сіздерге рахмет, мектепте жақын бұрындағыдай көшіп қонып, шаршап жүрмейміз. Осындай қайырымдылық шараның бір бөлігі болып, осыған қасында ілесіп жүргенімізге өзімізде бақытты болып тұрмыз. Балашағының қуанғанын көріп, кеудемізді бір өзімізді бақыты кернеп бар жатыр. Ризамыз. Қарекет қайымдылық қоры мұнымен шектелмек емес. 1000 теңгеге бір үй бастамасымен әлі де әлжуаз әлеумет мәселесін шешуге үлес қоспақ. Осымен олар Алматы облысы бойынша 16 отбасына шаңырақ сыйлап шаттандырды. Ал республика бойынша 271-ші үйдің кілтін табыстады. Елдана Серікбайқызы, Әсет Дүйсенбек, Жетісу телеарнасы. Кадрлық ауыс-түйіс. Бүгін облыстық тауарлармен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментіне жаңа басшы тағайындалды. Енді бұл қызметті Ерғали Сыдманов атқарады. Ол Қарағанды қаласының тумасы, 1970 жылы дүниеге келген. Үш жоғары білімі бар. Еңбек жолын 1987 жылы Жамбыл қаласында жедел жәрдем бөлімінің санитары болып атқарған. 2005-2019 жылдары Алматы облыстық мемлекеттік санитарлық эпидемиологиялық қадағалау басқармасына жетекшілік етті. Бүгінге дейін Маңғыстау облысында бас мемлекеттік санитар лауазымында болды. Шартарапты шолып өтейік, әлемде 20 миллион 600 мың адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 746 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 13 миллион 500 мың науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Ресей әлемде бірінші болып коронавирусқа қарсы вакцинаны тіркеді. Бұл туралы ел президенті Владимир Путин үкімет мүшелерімен өткен кездесуде мәлімдеді. Мемлекет басшысы аталған вакцинаның қажетті тексерулерден өткенін атап өтті. Елдің денсаулық сақтау министрі Михаил Мурашко вакцинаны Гамалея орталығы мен Бинна Фарм компаниясы шығаратынын айтты. Дәрі-дәрмектің жаппай өндірісі жақын арада басталады. Шанхайда аквариумда ұзақ уақыт ұсталған екі кит бостандыққа жіберілді. Олардың ендігі мекені Исландиядағы Клэтсвик шығанағы болмақ. Онда тұтқында болған ірі теңіз сүтқоректілеріне арналған әлемдегі алғашқы табиғи қорық бар. Киттерді табиғи ортаға қайтару жобасы мен Sea Life Trust теңіз жануарларын қорғау және құтқару қайырымдылық ұйымы айналысты. Су жануарлары бір жыл бойы бейімделу курсынан өтті. Оларға сигналдарды қайта тану, өлі тері қабаттарын тастарға үйкеп тазарту үйретілді.
Жер шарындағы ең үлкен қоқыс аралының көлемі Францияның жерімен теңеседі. Бұл туралы мұхит зерттеушісі және қорғаушысы Филипп Кусто айтты. Үлкен қоқыс аралы тынық мұхитында орналасқан. Зерттеушінің айтуынша, оның көлемі Ақштың Техас штатынан үлкен, ауданы Франциямен теңеседі. Жалпы аралдың басым бөлігі пластиктен тұрады. Еске салайық, әлем мұхиттарында мұндай 5 ауқымды қоқыс аралы бар. Суданда нөсер жаңбыр 21 адамның өмірін қиды. Табиғи апат салдарынан 16 адам жарақат алды. Сондай-ақ 4726 үй қирап, тағы 4628 пәтерге зақым келген. Жаңбырдан ең көп зардап шеккен аймақтардың бірі Хартум штаты. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Алакөлдің айналасы таза болса, туристер көптеп келеді. Осы мақсатта тазалық жұмыстарына айрықша көңіл бөлінуде. Биыл су айдынының маңайына 115-ке жуық қоқыс контейнері орнатылған. Күніне мамандар көмегімен демалыс орындарынан 50-ге тарта текше метр қоқыс шығарылады. Күн сайын Алакөл жағалауына 2,5 мыңнан аса турист келіп тынығады. Әрбірінен түрлі қалдық қалатыны анық. Кейбірі арнайы қоқыс жәшіктеріне тастаса, бірі көл айналасына тастауға құмар. Десе де қазір тұрғындарға барлық жағдай жасалған. Бұрын 80 қоқыс контейнері болса, биыл олардың саны 114. Олар Алакөлдің Ақши көктұма ауылдарына қарасты жағалаулардағы демалыс орындарында орнатылды. Бұл аумақта 250-ге тарта туристік нысан жұмыс істейді. Көл айналасындағы тазалық жайы Алакөл сервис серіктестігінің бақылауында. Жеке кәсіпкерлік жергілікті әкімшілікпен биыл келісім шарт жасасқан. Күніне олардың көмегімен 45 текше метр қоқыс қалдығы шығарылады. Көл жағалауларының күнделікті тазалығына 32 жұмысшы, 7 арнайы техника жұмылдырылған. Күніне шуақ машине толтырып шығарылады. Машине 16 кубтық. Мен көп адам тастамайды, қазір үйреніп қалды. Мусорный бактар қойғаннан кейін бәрі мусорный бакқа кеп тастайды. Енді бірен-саран бар, енді онсыз болмайды, соны тазалап тұрамыз. Мусорды сәнін бөлінген, әден бөлінген полигонымыз бар. Сол полигонға апарып сүт тастаймыз. Осы ауылдың сыртында 5 шақырым жерде. Биыл пандемияға байланысты көлге демалушыларды қабылдау бұрынғыдан өзгеше. Келушілерге санитарлық талаптарды сақтау міндеттелген. Оны бақылау үшін ауданда арнайы мобильді топ құрылған. Олардың құрамына СЭС, полиция қызметкерлері, кәсіпкерлік бөлім өкілдері кіреді. Комиссия мүшелері шомылу маусымы басталғалы 10 демалыс орнына айыппұл салған. Біз осы уақытқа дейін 160 туристік объектілерге ашылуға жұмыс рұқсат бергенбіз. Биылғы жылдың өзі ерекшелігі туристік сезон 20-шы шілдеден басталды. Барлық түсіндірме жұмыстары жүргізілген, но арасында әрине кемшіліктер де бар. Өйткені масканы кию режимдері бұзылған анықталған. База одағындағы жұмыс істейтін жұмысшылардың көбінесе солардан масканы кимеу анықталып жатады. Айыппұлдың көлемі 85 мың, жаңағы 30 мрп-дан салынды. Алакөл Жетісудың ғана емес, қазақстандық туризмнің тұмары. Оның көздің қарашығындай сақтап, таза ұстау әр келушінің міндеті. Өйткені айдынның ластануы қоршаған ортаға ғана емес, адамдардың денсаулығына да кері әсерін тигізері анық. Әмина Құдайберген, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Алакөл ауданынан. Таза Қазақстан Қапшағай жағалауында жергілікті мамандармен облыстық экология департаменті көл жағалауында акция ұйымдастырды. Мақсат белгілі қоршаған ортаны ластанудан сақтау. Мұндағы демалушыларға эко-еріктілер қоқыс торбаларымен 100-ге жуық жадынама қағаздарын таратты. Көл жағасының тазалығын сақтау әрбір келушінің міндет екенін ескертті. Жалпы мұндай таза жағалау науқаны шомылу маусымы аяқталғанша сенбі-жексенбі күндері жалғасады. Проводим акцию «Таза Казахстан». Жалпы мұндай «Таза Қазақстан» акциясы елдің барлық өңірлерінде жүргізіліп жатыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың бұйрығы негізінде. Қазір шомылу маусымы болғандықтан көбіне көл жағалауында ұйымдастырылуда. Қапшағай, Алакөл, Балқаш жағалауларындағы демалушыларды тазалықты сақтауға шақырамыз. Адамдар өздері қолданған заттардың қатты қалдығын міндетті түрде қоқыс жәшігіне тастауы тиіс. Қымбатты көрермен, әзірге айтар ақпаратымыз осындай. Қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.